Сәлем достар, менің парақшама қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге сүзбелі пирогтың рецептісін ұсынамын. Мен бұл жерде консервированный персикке қолдандым. Оның орнына басқа жемісте қолдансаңыздар болады. Ананас па, маған өзіме ұнайтын персикті қолдандым. Енді керемет пирог, үлкен пышный жұмсақ болып шығады. Жасап көріңіздер. Толық рецептісі описанияда болады. Ең алдымен жұмыртқаларды жарып аламыз. Жақсылап миксермен көпіртіп тұрып миксерлейміз. Үстіне қант қосамыз, сары май қосамыз, араластырамыз бір қалыпқа келгенше. Үстінен сүзбені салып, тағы миксермен жақсылап тұрып араластырып аламыз. Араластырып болсақ, ұнды саламыз. Ұнды ұн сепкіштен өткізгендеріңіз дұрыс, сол кезде қамырыңыз жақсы көтеріледі. Онымен разрешительді ұн сепкіштен өткізіп салып жатырмын. Жақсылап миксерлеп аламыз. Араластырамыз. Ал енді салмасын жасаймыз. Салмасынан де консервированный персик, жаңа айтып кеткендей, басқа жемісте қолдансаңыздар болады. Өздеріңіз жеміс-жидекті турап аласыздар. Мен осылай саломка қылып турадым. Ал енді қамырымызды формаға саламыз. Менде 26 см форма. Тегістейміз бетін. Барлық қамыр салып, әдемілеп тегістеп шығамыз. Және үстінен әдемілеп жаңағы өзіміздің персиктерімізді асықпай саламыз. Әдемілеп салып шығыңыздар. Пештеріңізді қыздыртып қойдыңыздар 180 градуста. Жеміс-жидегін салып болсаңыз, осы қалпында 180 градус қызып тұрған пешке 40-50 минутқа дейін пісіріп аласыздар. Піскен кезде осындай болып шығады. Үлкен болып көтеріледі. Қамыры да жұмсақ болады. Дәмі өте ерекше. Жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Және қыздар, бетіне қаймақ пен қант араластырып, крем жасасаңыздар болады. Олайда тіпті тәтті болып шығады. Бірақ мен олай істеген жоқ, маған осы қалпында ұнайды, осы қалпында тәтті. Ал ас болсын, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Лайк пен комментарий күтемін. Менің парақшама тіркелуді ұмытпаңыздар.